Соқыр махаббат, студент қыздың тағдыры. Алматылық 20 жастағы Әсем Әсілбекова редакциямыздан араша сұрайды. Айтуынша супермаркетте танысқан серісі белшесіне қарызға батырып, ұрып соққан. Ал құқық қорғау қызметкерлері жігітті жазалауға дәрменсіз көрінеді. Қаршадай қыздың шырмауықтай шырмалған тағдыр жайлы толығырақ анасы баяндасын. Экранға зер салайық. Қызым өзгеріп кетті. Вообще өзгеріп кетті. Жылайды. 20 жастағы Әсемнің анасы өзін қоярға жер таппай жүр. Айтуынша қаршадай қызы жас жігітке ес-түссіз ғашық болған. Бірақ бұл махаббаттың баянды болмасын ана жүрегі сезгендей. Себебі супермаркетте жұмыс істейтін студенттің көңілін аулаған жігіт ақырында ғашығын ұрып соққан. Маусымның 11 күні естідім. Әпкем звондап айтты. Осында жағдай болыпты деді, сонымен қош дедім, сонымен кейін қызымнан сұрадым бәрін, мен жыладым, неге айтпайсын деп. Ол кезде мен как раз енем ауырып жатқан етін, мен енем жақта жүрсімді, екі ортада келерім бәрі барып ар жазған. Жазып болғанын кейін айтып отырды маған, осында жағдай болды деп. Ұзын кейіп жүрді, ол кезде күн жылы ғой. Енді мен жұмыстан келем, шешсе, ұстықтаған жоқсың ба, мен көрдім, бірақ сезіндім да. Шешсесін деген десем, жоқ мен, не, кейгін кеп тұр деп. Мен қанчы рет айттым, үстіндегі шеш қалын алда кофтын десем, қошым екен. Енді мен ондай ой болған жоқ қой менде. Жаздың аптап ыстығында Әсемнің ұзын көйлек киіп, денесін жасырғаны, жақындарының күдігін ұлғайтқан. Алайда қыздарының жан сырын тек өз-өзіне қол салғанда ғана білген көрінеді. Сөгізде мұлдыр айтты, тәте не болды деймін, Әсем ұзын. Маған да жазып еді, тәте қоштасы туралы деді. Әпкемнің қызына жазған. Мен мамаларыма қарайтын бет жоқ, ұсынай-сынай бет. Солай айтты. Сөйтіп, әпкем қызы оққан. Оққанда, қой ондайынды деп, әпкем қызын енді қоштасқан қой. Мен сіздерді қатты жақсы көремін, сіздерді қимаймын, анамын, ау деп, ол сөздерде бар, жазған сөздер. Әпкем қызы жіберді, майынан қарашы деп. Студент қызды суицид жасауға итермелеген кім? 20 жастағы Әсем Әсілбековаға қол көтерген жігіт жауапқа тартылама. Бүгін көреміз. Қызы үшін қоғамнан һәм бізден араша сұрап келген ана Майра ханымды студияға шақырамын. Майра ханым, амансыз ба? Келіңіз, шай қасыңыз. Саламатсыз ба? Қай жақтан келіп отырсыз көремізге? Ұлжан. Ұлжан? Алматы қаласынан ғой. Алматы. Майра ханым, қанша бала шағаңыз бар? Үшеу. Әсем тұңғышыңыз ба? Иә. Жасы нешеде? 20-да. Одан кейінгі балалар? Одан кейінгі 12-де, одан кейін 8-де. Отағасы бар ғой? Иә, бар. Біргесіздер, иә? Иә, біргеміз. Әкесі біледі ғой Әсемнің жағдайы туралы? Былай қатты білмейді. Қалайша білмейді? Былай көп нәрсе айтқан жоқпыз. Бірақ бір үйде тұрасыздар ма, әлде Әсем бөлек тұра ма? Жоқ, бірге тұрамыз, бәріміз бірге тұрамыз. Просто андай папасынан қорқып көп нәрсесін айтқан жоқпыз енді. Былай-былай айттық енді. Жоқ, өз-өзіне суицид жасаса, жедел жәрдем қызметкері келсе, әкесі оның бәрін көрген жоқ па? Енді көрді, ол көргеннен кейін біз айттық, өстіп ақшалды анамына, ол жындалды, біз бастық, ой, нормально бәрі болды, сөйлесті. Бірақ толық ақпаратты білмейді. Толық, жақсы білмейді. Қазір енді ел секілді теледидардан көріп естуі мүмкін ғой. Енді естейтін шығар, енді көретін. Амал жоқ болғаннан келіп отырсыз ғой. Бар ғой. Көрмейді. Енді туыстар айтып былай етпесе. Жақсы, көрмесін деп те ойлайықшы, бірақ енді білгенінде дұрыс әкесінен. Сонымен қызыңыз махаббаттың құрбаны болған ба? Жоқ, жұмысқа кірді ғой осы неге. Кіргеннен кейін менің қызыма айтқам. Қайда жұмысқа кірді? Магазинде, Сұлтан магазинде кірді да. Кім болып кірді? Кассада. Сатушы. Сатушы ғой енді әдепке. Содан кейін? Одан кейін мен қызыма айтқам, кірмей қош, істемей қош, мен саған бәрін неғыватырмын ғой, беріватырмын, істемей қош деп мен айтқам, мұма қош, мен істейіншісі. Хотя өзіме неғысан жарайды деген ғой. Жігермен қызыңыз қайда танысады? Сол магазинде танысады. Қызбен жігіт болып жүре ме әлде? Әшейін бір ай сөйлесіп жүреді. Болды, былай жүрмейді. Кәдімгі сөйлесіп жүрген ғой әшейін. Оны сізге қызыңыз айтты ма, маған жігер деген жігіт келді, таныстым деп? Жоқ, айтқан жоқ.
Сіз қашан білдіңіз? Мен бір айдан кейін естідім. Осы жағдайдан кейін білдіңіз бе? Иә, сөгізде естідім. Әсеммен жақынырақ танысу үшін тілшілеріміз ұстаздарынан сұхбат алды. Экранға зер салайық. Асылбекова Әсем Жапарбекқызы туралы айтатын болсақ, республикалық жоғары медициналық колледждің фармация бөлімінің фармацевт мамандығына 2022 жылы түскен, сабақ үлгерімі орташа деңгейде, мінезі ашық, топ студенттермен тіл табысуы мен қарым-қатынасы жақсы, ешқандай бір конфликттік жағдайларға көзге түспеген, куратор мен оқытушыларынан ешқандай шағым түспеген. Колледждің қоғамдық жұмыстарына белсенді қатысады. Оқу барысында колледждің ішкі тәртіп ережелерін бұзушылық және де заң бұзушылық жасамаған. Колледж мамандары Әсемнің белсенді екенін тілге тиек етсе, мектептегі ұстаздары бұрынғы оқушыларының мінезіне 10 бағасын берді. Асылбекова Әсем 2022 жыл оқу жылының түлегі. Әсем үйінде тұңғыш қыз, әке-шешесінің тұңғыш қызы. Ол жалпы мінезі ашық, балалармен тез тіл табысады, кез келген ортада өзін орнықты ұстай алады, мінезі ашық. Мектептегі қоғамдық жұмыстарға белсенді араласты, ән айтатын, сүйіп ән айтатын, дауысы өте тамаша болатын. Әсемнің сабақ үлгерімі жақсы болды, химия, биология пәндерін сүйіп оқыды. Оқу орнын бітіргеннен кейін мен училищеге оқуға түсті. Мектептегі ұстаздарынан да, хәм колледждегі мұғалімдерінен де сұхбат алдық. Барлығы Әсем туралы жылы пікірлерін айтып жатыр. Енді, Майра ханым, қазір мен сізге қызыңыздың дене жарақаттарын көрсетем. Сосын сіз маған айтып беріңіз. Ол қайдан келген жарақат? Экранға зер салайық, құрметті сарапшылар. Осы іздерді кім салған, кім ұрған қызыңызды? Жігер. Ол жігер деген кім? Жігіті ме, досы ма, танысы ма? Сөйлесіп жүрген соғы. Сөйлесіп жүрмін. Қараңызшы, сөйлесіп жүр дегенде, жігіті деп айтсақ бола ма? Жігіті дейін десем, олар бір айға жеткізбей әшейін сөйлескен ғой, бір айда болмаған. Әшейін сөйлесіп шығарды. Онда танысы дейікші? Танысы ғой енді. Негізі. Енді сіз сұрадыңыз ғой, мына немен байланыстырасын, неге ұрды деп. Бекерден бекер келіп ұрып кететін болса, ол жынды болуы мүмкін. Яғни диагнозы бар адам болуы мүмкін. Ал енді осындай бір конфликттің пайда болуына бір себеп болады ғой екі тарапты. Наркоман. Наркоман. Жігерін наркоман. Жігерін наркоман. Қандай дәлелге сүйеніп айтып тұрсыз? Ол сүйел болғанда бәрі айтады оны. Ұлжанның барлығы ма? Сіз қызыңыздың бағана айттыңыз, ұзын киім киіп жүрді деп. Осы денесіндегі жарақатын жасыру мақсатында ма? Содан кейін сіз көріп қалдыңыз ғой жарақатын? Жарақатын мен көрген жоқпын. Қолын сынғанын көрдім. Мен жұмыста едім, стационарға қойыпты да. И сразу звондан. И сен қолына не болды дедім. Сөйтіп мама мен кассада құлап қалдым деді. Ол өтірік? Өтірік. Ал шын мәнінде не болған? Жігер ұрған. Жігер ұрып қол сынып кеткен бе? Бір айдан кейін айтып отыр. Я, жігер ұрған. Сіздер бір айдан кейін болсын, құзырлы органдарға жүгіндіңіздер ме? Жүгіндік. Біз жүгірдік, жаздық, не қылдық, бірақ бізге келекі мазақ қылды. Қызыңыз өз-өзіне қай жерде қол салыпты? Үйде ме, көшеде ме? Үйде. Үйде кім болды кезде? Өзіміз болғанбыз үйде. Сізде барсыз болды кезде? Иә, барым. Қалай қол салған? Жүректің дәрісін ішіп қойды. Сосын сіз көрдіңіз де жедел жәрдем шақырдыңыз. Иә, көрдім. Бізде үзінді бар екен, экранға зер салайықшы. Осы кезде сіз үйде ме едіңіз? Иә, үйде. Әкесі ше? Әкесі бәріміз үйде жатқан кезде ғой. Мына видеоны түсіріп тұрған кім? Бұл сіңлім түсіріп тұр. Потому что ертең сіздер мойындамайсыздар осыны деп, бәрін сіңлім. Сенімді шақырдым ғой мен. Осыдан кейін ауруханаға жеткіздіңіздер ғой? Иә, ауруханаға жеткіздік. Бәрін шығару керек. Ана бала өтіп жайтын бала негізі ғой? Әкесі ме сөйлеп жатқан? Иә. Әкесі біледі екен ғой демек, өлтіріп тастайтын бала деп жатыр. Көп нәрсесін білмейді, бұның даже ақшасын алғанын да білмейді ғой әкесі. Иә, айтпайсыз сонда? Жақсы, біз енді дереу ауруханаға бардық, Әсем деген қыз түсті ме деп. Омар Бауыржан Болатұлының сұхбаты бар екен, экранға зер салыңыздар. Әсілбекова Әсем Жанарбекқызы, 19 ақпан күні 2004 жылы туылған азаматша. Бізге 8 мамыр күні 12 сағат шамасында жедел жәрдем көмегімен дәрігер травматологқа келеді. Тексеріс барысында науқасқа медициналық хаттамаға сәйкес барлық көмек көрсетіледі. Инструменталдық тексерулер жүргізіледі. Қорытындысы бойынша
рентген жасалады. Рентгенде ешқандай сынық жарақаты анықталмайды. Сонан соң науқасқа оң қолдың бірінші саусағының жұмсақтының жарақаты деген диагноз қойылады. Артынша науқасқа профилактикалық жағдай мақсатында гипсовая шина қойылады. 5 шілде күні түнгі сағат 1-лер шамасында біздің ауруханамыздың қабылдау бөлімшесіне түседі. Жедел жәрдем көмегімен. Анамнезіне сұрай келсек, осы 1 сағат бұрын бізге түспес бұрын өз-өзіне қол жұмсау мақсатында 30 таблетке валерианка таблеткісін ішкен. Оны анасы үйінде жедел жәрдем шақырған, сол жерде алғашқы көмек көрсетілген. Артынша бізге қабылдау бөлімшесіне токсиколог дәрігеріне жеткізіледі. Ол диагнозда дәрі-дәрмекпен улану, оның ішінде 30 таблетке валерианка және өз-өзіне қол сұғу деген диагноз қойылады. Әсем Әсілбекованың қолын сындырған кім? 20 жастағы студент не себепті суицид жасамақ болған? Жарнамадан соң көреміз. Супермаркетте танысқан ғашығым ұрып соқты. 20 жастағы Әсем Әсірбекова көремізден араша сұрайды. Айтуынша жас қыздың ғашығы қол көтеріп, күштеп несие алдырған. Сұрақсы сол, қысымға шыдамаған қаршадай қыз суицид жасамақ болып ауруханаға түскен. Сонымен күдіктінің үстінен қылмыстық іс қозғалды ма? Оның шындығы қандай? Көреміз. Қызыңыздың қазіргі денсаулығы қалай? Қазір мен қызым енді байқап жүрмін. Бірден айтса жылап қалады. Бірденке сұрасам, айқайлап береді. Депрессияда жүр ғой. Аха, айқайлайды. Жақсы, толық мән-жайды қызыңыздың өзінен сұрап білейікші. Тілшілермен сұхбаттасқан екен, экранға зер салыңыздар. Небәрі 20 жастағы Әсірбекова Әсемнің айтуынша, оны өзінен 2 жасқа үлкен Жігер есімді жігіт ұрып соққан. Екеу ара болған оқиғаны қаршадай қыз былай деп сипаттайды. Май айы, 5-ші ай, 9-ына қараған түні алып кетті мені. Мен көлігіне отырған кезде еш нәрсе байқамадым да, сөйтіп көзі қызарып тұр екен. Көзіне қарап ауырып қалдың ба деп сұраған кезде алкогольдік иіс шықты аузынан, сосын көзі қызарып тұр екен. Сөйтсем ол бала нашақор бала екен, және ішімдік ішеді екен, бұзылған бала екен. Сосын мен қорқып кеттім да, мен үйге апарып таста деген кезде екеуміз сөзге келіспеді, ұрсып, мені ұрып, сондай жағдай болды. Сол маған жұдырғалы жүгіріп, маған балағаттап, неше түрлі сөздер айтып бастады. 9 мамыр ұлы жеңіс күнін Әсем еш қашан ұмытпақ емес. Себебі дәл осы күні Жігер есімді азаматтан зәрезап көрген. Жігіттен жұдырық жүген бойжеткен арыз жазу үшін дереу Алматы қаласы полиция департаментінің Алатау ауданының полиция басқармасына барған. Алайда құзырлы орган жас қыздың арызын қабылдамапты. Біз арыз жаздық, арыз жаздықта одан кейін бізді қайтар жерді. Ертең айтам деді да, сосын біз қайтадан барып сұраған кезде бұл қылмыстық құрамға жатпайды, азаматтық сотқа барасың деді маған. Сосын мен қалай азаматтық сотқа барам, қалай қылмыстық іс жоқ дедім, ол мені ұрып тұр ғой дедім, мен көшедегі мал емеспін ғой, оған таяқ жіберетін дедім. Біз онда шеше алмаймыз, бастықтар айтып жатыр, андай қылмыстық іске жатпайды, сондықтан біз оны қарамаймыз деп сөйтті. Сонымен байқап отырсыздар, өте сауатты қыз, иә? Иә, өте сауатты. Ашық, ойын ұрып соққаннан кейін дереу полиция департаментіне барған, арыз жазған, бірақ арызды қылмыстық іс емес, азаматтық әкімшілік істеп қабылдапты. Қазір енді толық мән-жайды Әсемнің өзінен сұрап білейік. Әсем енді 1 жыл болды арада. 1 жылдан бері әділеттікке жете алмай жүр. Осындай бағдарламаға шықпаса мүмкін болмай кетті. Сондықтан Әсем студияда қарсылайықшы. Әсем, сәлем. Саламатсыздар ма? Саламатсыз ба. Қалайсыз, амансыз ба? Жақсы. Денсаулығыңыз қалай? Жақсы. Оқуға барып жүрсіз бе? Иә, барып жүрмін. Бізде барып қайттық. Мұғалімдер дұғай-дұғай сәлем жолдады. Жақсы, өнегелі, отбасыдан шыққан деп мақтап жатыр. Болашақта фармацевт боласыз? Иә, Алла қаласа. Алла сол күнді нәсіп етсін сізге де, бізге де. Сонымен Жігер деген кім болды? Біз сол Ұлжан бір микрорайонда тұрдық. Сол кезде магазинге кірген едім мен. Сол магазинге кірген кезде
ол бала клиент болып келіп жүрді, мен кассада тұратынмын. Сол кезде заттар алып кететін, екеуміз таныстық, ол маған өзі жазды Инстаграм желісінен. Екеуміз сөйлестік, алып кетіп жүрді, басында ешнәрсені байқаған жоқпын. Көлікпен алып кетіп жүрді ме? Иә, өз мамасының көлігімен алып кетіп жүрді. Екеуміз сөйлесіп, одан кейін уже ішімдік алып бастады магазиннен. Мен кімге деп сұраған кезде ағама деп айтты маған. Сосын мен былай мәңгі берген жоқпын да. Ішімдік дегенде сыра ма, арақ па? Сыра, темекі, соларды. Мен оған былай мәңгі берген жоқ, мағама деген сон. Одан кейін уже сол 8-ден 9-ына қараған түні алып кетті. Көзі қып-қызыл болып тұр екен отырсам. Мен ойладым, ауырып қалған екен деп, былай мен мәңгі бермейді екен оған. Сөйтіп қарап, ауырып қалдың ба деген кезде, ол я деді да, сол кезде уже алкоголик иіс шықты аузынан. Сосын ішіп алғансың ба не деп едім, ол айтты, енді кішкене ішкенім бар деді. Сосын мен үйге апарып тастап, онда тез-тез дедім, өйткені ол ішіп алған еді. Сосын ол жоқ, апармаймын, отырасың менің қасымда деп солай сөздер айтты. Сосын мен айттым, жоқ, мен отырмаймын дедім. Сөйтіп екеуміз сол жерде ұрысып бастадық, мен жібермеймін. Сол жерде сол жағдай болды, мені ұрып. Бұл жігердің ең бірінші қол жұмсағаны ғой? Иә. Көліктің ішінде? Иә. Мен уже қашуға тырысқан кезде шашымнан жұлып, мені қылқындыра бастады. Мен тістеп аяғымнан басылды осы қолымнан. Сөйтіп мен жыладым, қатты шыңғырып, қашып кетіп бара жатқан кезде келіп мен машинасымен қақпақшы болды да. Сөйтіп шашымнан жұлып, киімімді жыртып тастады. Менің киімім болды да, жемпірім, соны жыртып тастады. Машинасына салып алып, телефонын тартып алды да. Мен телефонымды барынша тартып алдым, сындырып алмасын деп. Мен уже одан қашып құтылдым, оны мамасы алып кетті боқтап. Сөйтіп мен қашып қараңыз, құтылдым. Оқиға орнына сіз жылап сықтап, киіміңіз жыртылып тұр, мамасы келе ме жігерді? Yeah. Сізді көре ме дәл сондай жағдайда? Мені көреді, жігерді. Сіз айтасыз ба? Ұрды. Мына ұлыңыз бұзақы, ұрды, соқты деп. Мен ол кезде айтпадым, мен қашуға тырыстым тек қана. Құтылуға әрекет еттіңіз? Иә, қашып кеттім да, құрбымды шақырдым. Мен үйге кіре алмадым, өйткені Динара ма? Иә, беті басын бәрі алба жұлба болып тұрды да. Мен қорықтым, мамам уайымдап қалады деп ше. Осы жерден бір сұрақ та сізге, басқа ешнәрсе жасаған жоқ па сізге? Тек қана ұрып соқты, иә? Басқа ешнәрсе болған жоқ, зорлық белгілері болған жоқ, иә? Тек қана ұрды. Сосын Динара келді. Динара келді, маңдайдың бәрін айтып бердім. Мен басына шықшы дедім, өйткені мен дірілдеп тұрдым, айта алмадым телефонмен. Шықшы дедім, пожалуйста деп. Сосын шықты, дірілдеп тұрдым мен. Осыны жағдай болып, мүлдір Динара ұрып тастады деп. Сосын ол шошып кетті, маған айтты, 102-103 шақыр, Әсем, болмайды деді маған. Сосын мен өйткені біздің апамыз ауырып атты қатты, өлім халде жатты да. Сосын мен жоқ, уайымдап қалады үйдегілерім, айтпай қояйықшы Динара дедім. Сосын сол жерде мен жуындырып, жұбатып, мен реттеп жіберді үйге. Үйге келдім де, мен ұйықтап қалып, сәл ерте шығып сабағыма кетіп қалдым. Күндегіден ерте шығып сабағыма кетіп қалдым. Сосын сабағыма барып келіп жүрдім. Одан кейін ол жо мені қорқытып, балағаттап. Қанша уақыт өтті сіз арыз одан кейін арасында? Бір айда, иә? Иә, бір ай уақыт өтті. Одан мен ойладым, ешнәрсе істемейтін шығар деп. Одан кейін ол қорқытып, мені несие алды. Екі інім бар менің. Екі інімді айтып, бауыздап өлтіремін деді маған. Маған айтты, осыдан маған кредит алып бермесең, сен екі ініңді бауыздап өлтіремін деді маған. Қанша сома? Мен қазір нақты есімде жоқ, бірақ көп. Бізде түбіртектері бар екен. Экранға зер салайықшы. Сіз сонда жігерге несие алып бердіңіз бе? Иә. Және ақша жібердіңіз дер осылай. Мына жігер Р деген сол ғой. Иә. Не үшін ақша жібердіңіз? 3100, 4590. Соларды сұрап отты. 12000. Наркотик алған ғой, ойбай. Мынаның барлығын сіз жібердіңіз бе? Иә. Не үшін? Ол мені сұрап отты, екінің сенің қаяқта жүретінін білемін, өлтіріп кете салам деп мені қорқытты. Басқа өлтіріп кете салам деген кәдімгідей не ғой? Құс қой бұл? Кодексте көрсетілген, иә. Бұл бар ма аудиосы деп? Аудиосы, бірақ ол дәлелдену керек пе? Бетпе-бет айтқан ғой. Диктофонда жазбамын. Полицияға нетпедіңіз ба? Қайтадан ба? Жақсы, сонымен бұл сіздің есеп шотына жіберген ақшаңыз. Бұдан бөлек несие алып бердіңіз бе? Товарный қылып алды андай. Қандай товар алдыңыз? Ол айфон 13 алды. Өзіңіздің атыңызға алдыңыз ғой? Иә. Yeah. Сол бағалы қымбат телефонды алып, жігерге бердіңіз бе, әлде сатып ақшасын бердіңіз бе? Жоқ, ол менің қолымда гипс болды ол кезде. Гипс алып берген едім. Сол кезде мені қорқытып апарып, маған табарын шығартты да, мен сені қазір бармайтын болсаң, мен сені қазір өлтіріп тастаймын деді маған. Сосын екеуміз бардық, есімде жоқ, адрес ұмытып қалдым.
со жаққа апартты. Со жерде отырдым. Өзі қол қойып, өзі сол соткына алып, өзі документін алып кетіп қалды. Қазір енді сіз сол бір телефонның несесін төлеп жүрсіз? Басында төлемедім, бірақ қазір енді төлеп атырмын. Өйткені мазамды алды звандап. Тағы да бар ма несиелер? Одайын займдар алды. Қанша? Оларды мен білмедім, өзім де біле алмадым. Қанша алған? Сіздің атыңыздан сіз жоқ болсаңыз қалай алады ол? Бола ма олай? Ені мен ала бердім. Жоқ, өзі болу керек. Ол жерде пин-код беріледі. Мысалы, онлайн алатын болса, сіздің телефоныңызға пин-код тересіз де, сол пин-код енгізгеннен кейін сіздің шотыңызға жіберіледі. Сіздің атыңыздан алуға болмайды. Или телефоныңызды алып алып істейді, болмаса. Әйтеуір екі рет сол қолымда гипс болған кезде гипспен былай түсірткен паспортыммен бірге. Суретке түсіріп сіздің бетіңізді ма? Иә, ондайды қазір онлайн шықты ғой. Қазір ондай да бар. Одан кейін бірақ маған екі займ емес, маған бірнеше займ звондап отыр. Сіз енді жаңа қорқытты, басқа қыл деп отырсыз ғой. Бізде енді қазір енді біз мүмкін сүйіміз мүмкін сізге, бірақ іс барысында дәлел бар ма деген сұрақ па? Дәлел керек та. Голосовой, перепискалар. Аудиозаписьтары бар маған балағат сөз айтқан. Сол кезде, балағат сөз емес, сол күні мені ұрды ғой. Болсалаған бойынша. Балағат сөздер бола беру мүмкін, ол әкімшілік болады. Жаңа екі, егер займ болмаса несие алып бермесең, екі ініңді бауыздайым, өлтіремін деген аудиолар жоқ па? Олар жоқ. Оларды мен жазамадым, өйткені мен ойладым телефонымды сындырып тастай ма деп. Ол кезде ол сізге қоңыраумен айтты ғой? Иә, қоңыраумен де айтты, бай бетпе-бет те келіп айтты. Қоңыраумен айтқанды шығара аламыз ба? Ол қылмыстық іс барысында детализация. Иә, детализацияны ол жаңа соттың санкциясымен алуға болады. Жақсы. Сонымен біз енді Әсемнің әріптесі һәм құрбысынан сұхбат алдық Динарадан. Экранға сер салайықшы. Сабақ болған кезінде демалат немесе жарты күнге шығатын. Аға, артық ешқандай қылығын несін көрген емеспіз. Қанша біраз істедік қой енді? Үш ай істедік. Бірақ істеді жүретін, кассада да отыратын. Ұзақ көрмейміз. Ашық жарқын ақ көрмейміз. Жігер мен сөйлесіп жүріп жүрмін деп айтатын одан сол. Проблемалар болған кезінде әйтеуір сол кезде қол жарақаттанған кезде сол жігер мен неғылып сол кезде де мен шыққан едім да бұл жұмыста болды сол кезде больницаға барып скорыймен қолына не салдыртпеген еді гипс қолдары бәрі көгалағойдай болды сол кезде сырылған сондай болды сөз не үшін деген кезде әйтеуір ұрысып қалдық пивасын төгіп тастадым деп айтты әйтеуір келіп алып кететін сөйтіп сөйлесетін телефонмен сөйтіп жүретін келіп әйтеуір түнде 12-де жұмыстан шығамыз сол кезде келіп алып кететін еді да Бойжеткенді бопсалап, белшесінен қарызға батырған азамат жауапқа тартыла ма? 20 жастағы студенттің болашағы не болмақ? Аздаған жарнамадан кейін көреміз. Ес түссіз ғашық болған қыздың тағдыры қыл үстінде тұр. Алматылық Әсем Әсілбекова талай мәрте өзіне қол салмақ болған. Бұған себеп ғашығымның қорлығы дейді. Сонымен 20 жастағы қызға кім қол көтерген? Күдіктінің шындығы қандай? Көреміз. Жігерді танығаныңызға неше уақыт болды? Жарты ай ғана. Жарты ай. Бір айға да жетпейді. Қыз бен жігіт болып араластыңыздар ма? Енді біз сөйлестік қой. Былай бүйтіп жүрген жоқпыз да, маған бүйтіп сөз салып, қызым боласың ба деген сөздерді айтқан. Бірақ соған әрекет етті ғой жігер. Мүмкін. Алғашында сізге де ұнады. Басында иә, ол басында жақсы бала болып жүрді ғой. Бұл жігерді бұрын танымайтын ба едіңіз? Мүлдем танымаймын. Себебі екеулеріңіз бір мектепте оқыпсыздар, иә? Біздің тілшілер зерттеген болатын, жігер деген қайдан шыққан бала деп. Экранға зер салыңыздар. Әсеммен көңіл жарастырған азаматты әлеуметтік желіден іздедік. Жігердің Инстаграм желісінде жалғыз ғана суреті болғанымен ТикТокта белсенді секілді. Парақшадан анықтағанымыздай, жігердің көлікке қызығатыны көзімізге оттай басылды. Сонымен қатар 22 жастағы азаматтың бей әдеп қылықтарын да байқадық. Фамилия. Там тас келет, ел-еле, және шевелет. Жігер жайлы толық ақпарат алу үшін өзі оқыған 152-ші мектеп гимназиясына ат басын бұрып, сынып жетекшісінен сұхбат алдық. Рахымжан Жігер Аралбайұлына мен 2 жыл 8-9 сыныптар аралығында 2017-2018 жыл аралығында мен сынып жетекшісі болдым. Рахымжан Жігер 9 сыныптан кейін колледжге кеткен, юридический колледжге кеткен. Мектептегі тәртібі өте жақсы болды. Сабақ үлгерімі 4-5 болды. Ол әкесі 2016 жылы қайтыс болды. Ол Дина атты мамасы болды. Ол кісі ата-ана ретінде танимын. Ол кісі баласынан былай жиналысқа, ата-аналар жиналысына бәріне тыңғылықты келіп жүр. Жігердің өзі анасына өте жақын бала болатын.
Енді ондай, білмейм, енді ондай жағдай болды деп бірінші рет естіп тұрмын. О баланың тәртібі өте жақсы болды. Апасы болды, апасының қолында жүрді. Бұл мектеп сыныптастарының арасында да қыздарды өте жақсы көретін, жақсы сыйлайтын. Міне, бұл Жігердің сынып жетекшісі. Сізге сұрақ қояйыншы, бұдан бөлек Жігер қандай заңсыздықтарға барды? Тілшілерге айтыпсыз, сіздің суретіңізді пайдаланып, танысқан ба? Қалай болды? Менің суреттерімді алып, бір әлеуметтік желіге салған танысу сайтына. Мені сол жерде жеңілте қылып көрсетіп қойған. Мен оны білмедім басында. Сосын маған бір кісі жіберді. Сен осы әлеуметтік желіде отырасың ба деп. Сосын мен жоқ деген кезде, мынау сен емес па деп. Сөйтіп қарасам, Әлия 20 түнгі қалан аралайық деп тағы бірдеңелер жазып қойған. Қандай суреттер? Менің өзім суретім. Авадағы суреттеріңіз ғой, ә? Инстаграмдағы. Сосын мен жыладым, оны көріп мамама айттым. Осындай жағдай болып жатыр. Мама, мен шаршап кеттім дедім. Қашан құтыламын осыдан деп. Негіз бар ғой. Жалпы осындай бір еркек емес ездер болады негізі. Бұл адамдар сыртты бүтін іші түтін дейді де, және осындай қыздарды біледі де. Бұл қыздар бұға берсе сұға береді де. Сізді менің ойымша тіпті ол уже несие алды, ары қарай толық шықпағаннан кейін сізді тіпті ана жеңге тайлақ жасайын деп ойлады ма, ертең сізге оны тайтар еді. Егер сіз осындай көремізге келмеген кезде, сенің екі бауырыңды бауыздаймын, давай мына жерде бір еркек бар. Ондай еркектер бар шын мәнінде, ол өтірік емес, мына қыздарды біледі ғой. Әсем, қараңызшы, сіз сондай сауатты қыз сияқтысыз да, сөзіңіз де дұрыс айтып отырған барлығы. У вас трезвый ум да, бірақ сіз қалай, сонда тек қана осы мен қоқан лоққы жасады ма сізге? Екі ініңді бауыздаймын деп басқа нәрсе жоқ па осы жерде, айтыңызшы? Мен ол баланы естідім де, қандай екенін районда. Қандай екен? Менің естуім бойынша кішкентай балаларға көрсететін ұрады екен, ақша алады екен. Мен соларды естідім, ұрады екен. Мен соны естігеннен кейін мен уайымдадым, інілеріме тиісіп қоямын екен, уайымдадым. Жақсы. Неге барып әкеңізге айтпадыңыз? Вот мен осы тарапта сұрақты, сіздер қай жерде жұмыс жасайсыздар, және де бір сөзіңізде айтып қалдыңыз, ол әкесінен қорқады деп, иә? Яғни менің қазір сырттан байқап қарап отырғаным, сіздер екеуіңізде өте бір жасық, сондай бір қорқып, неғылып отырған адам сияқтысыздар да. Мүмкін мен қателесуім мүмкін, бірақ менің тәжірибеме сүйенгенге қарағанда, әкеңізді не себепті қорқасыз? Бұрын мамаңызды ұрып, кішкене сондай болды ма? Жоқ. Не себепті әкеңізден қорқасыз? Енді мен анаммен ғана сырласам, әкеме өзім сырымды айта алмаймын. Жігердің досы Әсемге аудио хабарлама жіберген екен. Онда не айтылған? Экранға зер салайық. Ол ана наркологиядан шыққан кезде, мен білмейтін, ішетінді ше, тәкен іші жүрген. Тығылып іші жүрген ғой, короче. Сөйтіп талқыған ғой, короче. Мамасына тұрғанда айта салған, бекон үйге суға осы әкеп бірді. Бірақ мен төбімді алла тұрған, мен оған әше апап білмеймін. Мен мамасына айтам, болды Жігерге енді жоламаймын деп, мені тыға бермеңіз деп. Ато шығып кетті, мен бір оның аузына құятындай. Өзі барып ала береді ғой, самнол деген дәрішет, оған мен жоламаймын да. Ол дәріге мал қылып тастай чаршатып, соны ішіп жүрген. Самнол деген не дәрі? Запиклон снотворный ғой. Оның күші қандай? Күші қандай? Әрекеті қандай? 7-5 миллиграмм, егер оны дозадан не алса, эйфория береді, сонымен рас, ана мидың бұзылысы ғой ол жалпы, оны кайф деп ойлайды адамдар. Ол досы басында маған сол магазинге шықпай тұрып келіп жүрді. Әсем, сен ары жаз. Жігерге ме? Иә, доконса бар, бұл барлығын алдап бітті деп маған айтты да. Бұл досы ма әлде жауы ма? Қасындағы жүрген досы етін білмедім, ол неғып. Кезіндегі досы да? Қазір жауып кеткен бе? Жігер сізбен сөйлесіп жүрген кезде өзге де қыздармен сөйлесетін бе еді? Білмейді ғой. Байқамадым. Бірақ бір телефоннан байқап қалғанмын, бір номерді ше. Жауап қайтарсай деген, кім деп сұраған кезде, әшен қарызбым деп айтқан ғой. Дамира деген қыз таныс па сізге? Иә. Yeah. Ол кім? Сол қыз. Біз Дамирамен тілдестік, Жігер туралы ақпаратты сұрадық, экранға зер салайық. Бір күні менің сестрамда бір жағдай болып қалып, тез арада полиция бөлімшесіне келуді өтінді менен. Сол кезде қасымда Жігер болатын. Сол кезде Жігерде не болып қалды, жүр мен де сенімен барайын деп менімен бірге ілесіп барды. Сол кезде ол жерге телефон кіргізуге болмағандықтан Жігер маған, сен телефоныңды бере тұр, мен сені сыртта күтіп тұрамын, бұл жерге телефон кіргізуге болмайды деп, сол кезде мен телефонымды тастап кеткен едім Жігерге. Сол арада ол менің каспиімнің паролін бәрін көріп алып, сол жерде
менің атымнан, менің кәсіпімнен айфон, телефон шығарып, оны маған айтпай, кәсіпіден заказ бергенін көрдім. Ол маған, мен одан сұрадым, ол маған жалынды, ол маған боқтап, керек болса мен оны төлемейм, маған не істеп аласың, сен ештеңең жоқ, дәлелдей алмайсың деп. Мамасы өзі мойындап, менің балам осылай кредит алған, біз оны өзіміз төлеп береміз, жігер ай сайын өзі төлеп отырады деп қолхат жазып, суретке түсіп, өз аузымен айтып берген болатын, бірақ одан кейін де ешқандай нәтиже болмады. Бірақ жігер өзінің мамасын қажыр ішкен сайын мамасын жамандай беретін. Бүгін ана еркекпен ішті, бүгін мына еркекпен ішіп кетіп қалды. Мен нервім ауырады, мен содан кейін ішем. Ол еще анадай бір дәрі қолданатын. Соны ішіп мен нервімді басам, мама мен күнде ұрса берем. Ол наркологический центрде 2023-тен бастап 2 ай жатқан, емделген. Ол өзі де сөйлеп айтқан, бірақ өзіміз көзімізбен де көргенбіз сондай дәрі қолданатынын. Каждый раз сол үшін өтірік алдап ақша сұрайтынын басқа адамдардан. Дамира мен сіздер таныссыздар ма? Сол жігерден кейін таныс болдық қой. Тағдырласыздар ғой сіздер екеуіңіз. Иә. Бұл қызға қанша ақша қарыз екен? Айфон алған. 401 нәрсе деді, былай нақтысын емес. Қазір енді екі қыз бірігіп бір жерге барып арыз жазса жеңіл болады ғой бізге. Әлбетте. Мысалы Руслан мырза, екі адам бірігетін болса, көп болған сайын қылмыстың құрамында үлкейеді. Мысалы 190 алаяқтық жерде болып тұр енді ана қызға қатысты. Екінші мәселе мына әсемге қатысты, мына көреміз бағдарламасының араласуымен, өткенде мен бардым, көреміз бағдарламасының араласуымен беттестіру өтті. Мен оны көзім жетті, өткенде мен барған кезде менің алдымда көреміз барғаннан кейін беттестіру 3 айдан қылмыс қозғалғаннан кейін 3 айдан кейін барып өтіп тұр. Сіз жігерді көре алдыңыз ғой демек? Жігерді көре алмадым. Маған дейін келген кезде беттестіру маған дейін болып кетті. Бірақ сіз беттестіңіз бе жігермен? Журналистер кішкене көмектескеннен кейін маған сол кісілер қозғалып, уже мені шақыра бастады. Полиция департаменті. Иә. Сосын жігерді де шақыртып алып келді. Мен талап қоя бердім. Маған жігерді алып келіңіздер, бізді беттестіріңіздер дедім. Сол журналистердің арқасында жігер екеумізді беттестірді, тергеусі жүрді. Тек журналистердің арқасында. Жақсы, ол туралы толығырақ қазір айтатын боламыз. Бірақ оған дейін журналистер беттестіруге дейін жігерді іздеген болатын. Жігерден сұхбат алу үшін. Және Олжан шағын ауданына атпасын бұрды. Экранға зер салыңыздар. Көреміз редакциясы Әсірбекова Әсемнің нұсқауы бойынша жігердің тұрғылықты мекен жайына жол тартты. Соңғы деректерге сай жігер Алатау ауданына қарасты Олжан шағын ауданын тұрақ еткен. Жігер деген бала тұрды, бірақ қазір тұрмайды. Қашан тұрды, қай кезде тұрды? Мамасымен тұрды ма? Иә, мамасымен. Аха. Олар қайда кетіп қалды қазір? Қайда тұрады? Білмеймін, қайда тұратынын көшіп кетті ғой. Қайдай болды кеткенде оларды? Онша танымаймын енді. Просто мамасымен бірге тұрды, соны үшін білем. Жігер жалдамалы пәтерден көшіп кеткеннен кейін тілшілер оның жақын туысының үйіне барды. Жолы олар жігіттің жеңгесі шығар алдынан демекші, қара шаңырақтан біз іздеген жігіттің нағашы атасы шықты. Жігер дейтін немереңіз ба сіз? Кім? Жігер дейтін баланы. Е, ол қазір қайда екенін де білмеймін мен. Мамасы байынсыз жатыр. Не үшін жатыр болды? Аяқ сынған ғой. Жұмысқа кірді, кіреді деді ма, кірді деді ма. Көбіне келмейді. Мен келсе ананы істе, мынаны істе жұмсаймын ғой. Ол енді мамасының жалғыз баласы ғой. Әкесі қайтыс болып кетті. Қызым постоянно жұмыста больницада істейді. Қасындағы балдардан да болады деп бір есіткенім бар. Қасында. Алло, жігер! Сен қайдасың? А, жұмыстасың ба? А, сені біреулер іздеп келіп тұр ғой. Кім екенін сұраған жоқ па? Өзің сөйлесіп бар. Әріпбай ата тілшіге телефон тұтқасын бергенімен жігер жұмыстамын деп қысқа қайырды. Жігер туралы деректерді жинау үшін аула маңындағы дүкенге де соқтық. Сатушы күдікке ілінген жігіт туралы ойын былай деп сабақтады. А, бірақ жігерді бұзық бала деп естиді. Қай жағынан бұзық? Ен бұзық деп айтады да, білмеймін ғой, білмеймін бір естіген. Наркоман деп едіңіз ғой. Айтып біреулер наркоман ол, анау мынау деп айтты деп, оны бір кеншік маған айтты. Бірақ наркоман ол сияқты сондай деп естідім дедім да мен. Біреулер айтады ғой, сондай деп сыртынан.
Мен ауздарға айтқам, неге үйтіп жүрсің ол жігіттерге? Жоқ. Қазір жігер көрінбейді. Машинамен дар етіп жүреді, иә? Машинасы дарлай, мына жерде жүреді. Маған қарыз да, олар қарыз алады да жүреді. Қарызды қашан бересің деп, мен сұраймын ба кейін, сен қашан бересің деп. Сіңлім отырған кезде алып қойған да, мен бұлай бере бермеймін балдар. Базарда иіссу сатып, нәпақа табатын жігерді журналистер жұмыс орнынан іздеуді жөн санады. Өкінішке қарай жас жігіт базар маңынан көрінбеді. Десе де сатушылар біз іздеген жігіттің осында жүретінін айтып қалды. Аға, мазаңыз алсан кешірім сұраймын, осы бұтып па? Иә, осы, иә. Точно осы бала ғой. Мына жақта бір тәте отыр. Онда ол, онда осы бала отырады негізінде. Отырады, иә. Кем осы нақты бала? Осы бала, иә. Сонымен жігердің өзінің үйінен де, нағашы атасының үйінен де жұмыс орнынан да таба алмадық. Одан кейін біздің жалғыз ғана амал полиция департаментінің Алатау ауданына қарасты сол жерге бару, өйткені беттестіру болған болатын. Беттестіруден шыққаннан кейін заңгеріміз айтпақшы, ол беттестіру 3 айдан кейін орын алды. Және тілшілер атсалысқаннан соң. Сонымен беттестіруге біз де бардық. Одан не шыққанын экраннан көрейік. Үстінен қылмыстық іс қозғалса да, құзырлы орган мекемелеріне аяқ баспаған жігер бұл жолы Алатау ауданының полиция басқармасына келді. Тергеушілердің сұрағына жауап беріп, бірнеше сағаттан соң объективімізге ілікті. Саламатсыз ба, жігер? Мен сізбен сөйлескім келіп тұр. Жоқ, мен сізбен сөйлескім келіп тұр, да? Жігер, сіз? Жоқ, мен неге қашып жүрсіз дейін, да? Жоқ, неге өшіндігін айтпайды дейін, да? Неге қорғаштап жүрсіз? Көрімізің сұрақтарына жауап бергісі келмеген жігер мен оның әпкесі басқармадан шыға салып, қоғамдық көлікке отырды. Алайда автобустың артынан ілесіп, ақыр соңында ақиқаттарын естідік. Бір жылдан бері айтам, қан шығып кетті ше. Мамамның үйіне то анаяқ бар, то менің үйіме келеді. Толтырып кеткен квартира бар. Нормаль адамсың, қыз бала ғой. Намыс, ар ұят деген болу керек деп ойлаймын мен де ше. Еркектің артынан мынандай қылып жүре бердің ба жігіт? Не? Үйленбеді деп енді. Үйленбедің деп істеген нәрсені көрсетемін мен саған. Енді не істеу керек енді? Қалай бәрін айналдырып жіберді ғой мына? Үйленбеді деп дейді. Не айтқысы келді? Маған жала жауап атыр да, үйленбеді деп арыз жазып атыр дейді. Әсем, айта қойшы, әпкесі жігердің айтып жатыр, үйге келіп қонған дейді, рас па? Жоқ, менің өзім әке шешем бар ғой, мен мамам рұқсат, қатал кісі үйтіп, мен даже құрбымның үйіне жібермейді мені қонуға. Жақсы, енді мынандай сұрақ қоямын, дөрекі болуы мүмкін, бірақ жауап беріңізші. Жігер мен араларыңызда ешқандай қатынас болған жоқ қой? Жоқ, жоқ, болған жоқ. Жігердің әпкесінің шындығы қандай? Күдіктінің үстінен қылмыстық іс қозғалды ма? Жарнамадан кейін көреміз. Қарызға белшесінен батқан бойжеткеннің ендігі тағдыры не болмақ? Көремізден 20 жастағы студент қыз көмек сұрады. Сөзіне сенсек, ғашығы ұрып соғып, несие алдырған. Қарыздан құтыла алмаған қыз өзіне қол салмақ болыпты. Жас қызды суицид жасауға итермелеген кім? Әсем Әсілбековаға қол көтерген жігіт жауапқа тартыла ма? Бүгін көреміз. Автобусқа кірген тілшіміз ары қарай да әпкесіне сұрақ қойды. Не дегенін бірге тыңдайық. Ол на самом деле алған кредитін айтайын мен сізге. Өзінің сабағына бара алмайды, сабаққа бармайды. Почему? Потому что жігердің қасында үйіне келіп ат. Сабаққа бармайды ғой. А сенеге төре ғой, не істеу керек? Ақша төлеу керек. Есе бар, телефон өткізеді. Бар ақшаны дейді. Жігердің туған шешесі доказательство бар. Бар, нағызға справка жасатып берген. Мына промежуток сабаққа бара алмаған күнде справка жасатып берген, потому что мамасы медсестра, біле білсеңіз. А, бірге ма? Ол жігер алмаған нәрсе, ол өзінің құртқан ақшалары бар Әсемнің. Өзінің оқуына төлеген ақшалар, өздері бірге ішіп жеген нәрселер бұлар. Өзінің оқуына төлеген, өзінің сабаққа бармай қашып, өзінің ішіп жегенін, өзінің квартирасы білмеймін. Андай мындай нәрсе, бірге екеуі тамақ ішіп, бірге тұратын ақшалары бұл. Чектері бар. Мен мамам төлейді мен сабағым. Мен платный ғой сабағым. Бүткіл чектері бар. Және сабақтан қалмадыңыз? Күнделікті бар. Сабақтан енді қалған күндерім болды. Жігер ұрғаннан кейін қалдым, бір кішкене қалдым. Сол кезде справка істету керек болған. Соны анасы істеп берді ме жігердің? Жоқ, өзім істедім. Және де біз енді колледжге бас сұқтық қой. Егер бұл қыз сабақтан қалып, отчислениеге кетейін деп жатса, бізге айтатын еді. Сіздер тура уақытында келдіңіздер. Оның тағдыры қыл үстінде тұр деп. Міне, анасының қызының оқуын төлеп жүрген түбіртектері.
Жигердің өзімен сөйлесе алмағаннан кейін туған туысқандарын араладық және Жигердің нағашы апасымен тілдестік. Экранға зер салыңыздар. Жоқ, жүрді, иә, жүрді. Әңгімесі бәріміз білеміз. Жүргенін менің де үйіме кеп қонады, менің де үйіме таңертең жұмыстан кетсем кеп алады. Кім болады? Мамасы Әсем. Әсем қонамыз. Менің қызым, ұлым, хозяйным подтверждать, оны көрген. Мамасы жұмысқа кетеді ме? Сағат кеп алады. Хозяин өзі, мына қыз не қылып жүр мына үйде, не істеп жүр мына үйде. Сен кетесің, Динара. Келетін уақытқа кетеді бұл қыз үйден. Еркектің үйіне өзі барады да, иә? Енді ол үйленбейін дейді, потому что жағдай пока дұрыс емес. Мамасы жалғыз ұлы, әкесі жоқ жетім бала. Енді үйленетін жағдай дөп болып тұрса, егер жақсы қыз болса үйленер ме еді, может быть дейміз, а? Біз оған үйленбе деген жоқпыз, бірақ ол бала өші шеді, үйленемін, үйленбеймін деген нәрсені өші шеді. Потому что үйлену керек болды, жігер үйленбеді. Месть, это понимаете, просто месть. Оның барлық түбінде жігер үйленбеген деген білмейді. Сол, мама, әкешің алдырдың әлі, әкешің алды, үлкен ғой, үлкен ғой, маған не жасап берші деп. Не? Тек беташа жасап бер маған, жетеді соңына. Қалың мал да төлемей. Оның егер даже отырғызатын болсаң, апарып қойсаң, оның өзінің сөзін мойындайтын шығар енді. Ол мамасына жазған смс деп отыр. Тек еркін маған жігер үйленсе. Жігер үйленбеймін, не үшін? Қыз бала дені дұрыс емес. Қашты үйленбеді. Біз қазір қуанамыз. Қашты үйленбеді мынандай қызға. Мынандай қыз басыңа жаман тап болса, басыңа қуанбайсың. Әсем, бұл әпкесінің сөзі рас па, өтірік пе? Өтірік. Маған беташар той жасап берсеңіздер, мен разымын деп айтты дейді. Қалың мал керек емес. Жоқ, мен неге қалың мал алмаймын? Енді мен медицинада оқимын, ән айтамын деген сияқты ғой. Әрбір қыздың өзінің қалың малы болады ғой. Жоқ, қалың мал туралы әңгіме болды ма? Жоқ, негізі. Әсем, көлікте болған оқиғадан соң неге дереу сол күні ары жазылмады? Ол маған аудиозапись жазды. Мен сені аяп ұрдым, әйтпесе басыңды жарып тастайтын қыз екенсің сен деп маған. Одан сайын ары жазуға итермелеп жатыр ғой енді. Иә. Сосын мен саған ары жазам деген кезде маған былай айтты. Білгеніңді істе, қайда баратыныңды көреміз деді маған. Сосын мен ол кезде мен вообще білмеймін, еш нәрсе ары жазу мен вообще білмеймін ол кезде. Мен ондайға менің қалай айтсам болады. Арыз жазбауына махаббат әсер етті ме, әлде қорқыныш па? Өте дұрыс. Қорқыныш. Қорқыныш. Мен және білмедім. Сезімнің қатысы жоқ па бұл жерге? Жоқ. Менімше наоборот. Мен мына жерде айтар едім, сіз өтірік алдап отырсыз. Сезім бар, себебі сезімі жоқ адам таныс емес, ұнамаған жігіттің көлігіне отырмайды. Жоқ, жүрде шыны керек. Жақсы, жарайды енді. Мен сұрақ қойдым, бастысы қыз жауап берді. Шешім шығаратын ол өздеріңіз. Оны айтпай қойсаңыздар болады. Оқиға орын алғанына бір жыл болды. Ең сорақысы, бір айдан кейін Әсем арыз жазған. Және экспертиза нәтижесі, Нұрбатымызға не деген? Экспертиза біз анықтай алмаймыз деп шығарған. Өйткені уақыт жазылып кеткен да. Жақсы, біз енді осы сұрақты полиция департаментіне барып қойдық Салтанат Әзірбекке. Тергеу ісі қалай болып жатыр деп. Азаматша Әсілбекованың өзіне өзі қол жұмсау дерегі бойынша Алатау аудандық полиция басқармасында Қылмыстық кодексінің 105-ші бабының нормалары бойынша қылмыстық іс қозғалып, тиісті сараптамалық зерттеулер тағайындалды. Қазіргі таңда іс әлі де өндірісте. Негізі полиция қызметкерлері ресми сараптаманың қорытындысына негізденіп ұйғарым шығарады. Әрине, бұл іс өндірісте болғасын, ол жабылған іс емес. Әлде де қандай да бір жаңа деректер айқындалса, онда қосымша істердің қозғалуына бірде бір себеп болады. Өзге біреудің персоналды мәліметін рұқсатсыз жария еткен үшін бұл ол үшін де қылмыстық кодекспен жауапкершілік көзделген. Мысалы, дене жарақаттарын келтіру дерегі бойынша сараптаманың қорытындысына сүйенеміз. Ал мысалы, персоналды мәліметті жария еткен үшін оған шара қолданамыз. Әсіресе егер осының салдарынан қандай да бір ауыр бір құбылыс немесе жағдай орын алса. Енді бұл қыз өзіне өзі қол жұмсауға дейін барды. Ол да негізі ауырлататын мән-жай болып табылады. Оған да міндетті түрде аса көңіл аударамыз. Полиция департаментінің баспасөз өкілінен сұхбат алдық. Сұхбатты сізге көрсеттік. Бұл кісілер де назарға алды. Бармақ басты, көз қысты болмайды. Ары қарай біз һәм міне қоғам Нұрболат мырза назарға алады. Келістік қой, Әсем? Енді мен сізге айтар ақылым ағалық. Сіз дүние салсаңыз, ешкімнің ішінес кетпейді. Иә. Боталап, боздап, әкеңіз, анаңыз жылайды да қалады. Жаназаңыз шығарады, болды. Ешкімге ештеңе дәлелдей алмайсыз. Сондықтан сіз мықты болыңыз. Сіз болашақ мамансыз. Сіз ақ халатты абзал жансыз. Ал біз заң жүзінде сіздің ар намысыңызды
қорғаймыз, қуаттаймыз. Бізге сіздің басыңыздың амандығы қажет. Бізге һәм ата-анаңызға. Жастықтың жалыны адамды ары да, бері де жетектеуі мүмкін. Бірақ ол шынайы сезімнің шуағы ма, бойдағы желіктің әсері ме? Өкінішке қарай ол жағы кеш білінеді. Сондықтан үлкен өмірге бет алған әрбір қыз жігіт әр қадамын аңдып басқан абзал. Ал Әсем Әсілбекованың өмірін талқан еткен жағдайдың жалғасы көрерміздің назарында болмақ. Ақылдың нәрімен бел асыңыз, апамның шайымен дем басыңыз. Сіздермен болған Руслан Өтепбай. Өте абай болыңыздар. Бағдарламадан соң заңгер Нұрболат Ибраев Әсем Әсілбековамен тілдесіп, заң тұрғысынан кеңес берді. Осыдан соң екі жақты келісімге отырып, білікті маман қаршадай қыздың құқығын сотта қорғауға бекінді. Маған сенім хат бердіңіз, сотқа қатысуға, құқық қорғау орындарына қатысуға және соған арыздануға, өтініштер беруге сіздің мүддеңізді толықтай қылмыстық іс бойынша білінші мүддесін толықтай қорғау бойынша нотариуспен сенім хат бердіңіз. Сотқа дейінгі тергеп тексеруге қатысуға толық мүмкіндік береді. Осы сенім хатыңызбен мен алдағы уақытта сіздің мүддеңізді ақысыз түрде қорғайтын боламын. Нұрболат Ибраев күдіктіні жауапқа тарту үшін аянып қалмайтынын жеткізді. Әсем де тергеудің әділ өтіп, соттың объективті шешім шығаруын қалайды. Сізге сенім хатты алып келдім. Барынша әділдік күтем. Көмектесулеріңізді қалаймын. Ақшаларды қайтармаса да өз жазасын алған қалаймын. Істің ақ қарасын анықтау үшін көреміз редакциясы әрі тұрақты сарапшы аянбай еңбектенеді. Мақсатымыз екі тараптың да шындығын біліп, әділдікке қол жеткізу.